Сәлем, Marvel кино әлемінде Говард Утка деп аталатын персонажды білесің бе? Білмесең ыңғайланып отырып ал, қазір бәрін толықтай айтып берем. Говард Утка сценарист Стив Гербер мен суретші Вэл Меррикпен ойлап табылған. Алғаш рет 1973 жылы Adventure into Fear комиксінің 19-шы шығарылымында пайда болған. Кейіннен Man Teen комиксінде екінші пландағы персонаж ретінде төбе көрсетеді. Қызығы ол Человек-лягушка, адская корова атты персонаждармен шайқасқан Кайн Сайз Man Teen комиксінен кейін жоғалып кетеді. Бірақ та 1976 жылы оның Howard the Duck деп аталатын жеке комиксі жарық көреді. Гербер комикстің 27 шығарылымын өзі жазып шығып, иллюстрациясын Фрэнк Брунерден бастап әртүрлі суретшілер жасаған. 1977-78 жылдары Howard the Duck комиксінің спин-оффы жарық көреді. Оның бірінші бөлімін Гербер жазып, оған да Колан мен Меррик иллюстрация жасайды. Ал екінші бөлімімен Марв Вулфмен және Алан Куперберг жұмыс жасаған. 1978 жылы Гербер шығармашылық келіспеушіліктерге байланысты комикс жазудан өз еркімен кетеді. Содан кейін тағы 4 шығарылымы жарық көреді. Гербер келісім шарт бойынша алдағы шығарылымдардың сюжетін айтуға міндетті болады, ал содан кейін комикс кішігірім перезагрузка жасап, басқаша шыға бастайды. Бірақ көп ұзамай өндірісін тоқтатады. Кейіннен Говард бірнеше жылдар Марвелдің Spider-Man, Team-Up, She-Hulk, Host Rider сияқты комикстерінде камео ретінде жүреді. Говард Утка антропоморфты құстар мекендейтін Дакворлдта туылып, бірақ та Тог атты әзәзілдің кесірінен өз үйінен ұрланып, Эверлейттен бір шыққан. Ал жерде костюм киген бухгалтер Проратқа бірге қарсы шыққан модель Беверли Швейцлерді кездестіреді. Кейіннен екеуі қосылып, ұзақ уақыт бойы бірге болады, дегенмен қазіргі таңда толықтай айырылысқан. Ал Говардтың басты қас жауы кім десең, ол доктор Бонг. Стивеннің досы емес, жай ғана Бонг. Екеуі жиі шайқасып, ылғи тапқырлығы мен қаңырлығының арқасында Говард жеңіп отырған. Говард өз планетасындағы Крак-Фу деп аталатын жекпе-жек өнерінің қас шебері. Сонымен қатар бір кездері бойында сиқыр күштерін сезінген. Алғаш рет 1986 жылы Lucasfilm мен Universal Studios компаниялары бірлесіп Говард Утка фильмін шығарған болатын. Ал содан соң алғаш рет Marvel кино әлемінде Стражи Галактики фильмінің соңында және де Стражи Галактики фильмінің екінші бөлімінде, сонымен қатар Мстители финал фильмінде камео ретінде төбе көрсеткен болатын. Қысқаша осылай, Marvelдегі тағы да бір қазақ персонажбен жақсы танысын деп ойлаймын. Егер де видео ұнаса, пайдалы болса, арнаға жазылып лайк басуды ұмытпа.